Сәлем достар, біз бүгін творожный кекс жасаймыз. Бізде дәл осындай творог, кәдімгі. Бұлындай творогтардың бір жаман жері шамалы уақыттан кейін көгеріп кетуі, бұзылып кетуі мүмкін. Сондықтан мен бұлардың шамалы дәмі де қышқыл болады. Сондықтан кекс балаларға кекс жасап беруге кекс жасап берем деп ойладым. Кеттік ендеше біз бүгін кекс жасаймыз. Творожный кекске творог және разрыхитель, жұмыртқа және осындай қатырылған жемістер керек. Бұл смородина. Творогымызды алып саламыз. Екі жұмыртқамызды салып, жарып салып аламыз. Жұмыртқа бұның бірігуіне көптеп көмектеседі, және кішкене разрыхитель. Мен енді пайдалы қант қосамын үнемі, дәл осындай қант қосамын. Ондай көп қоспаймын, шамалы дәм шығару үшін. Осылай әдемі қылып араластырып аламыз. Үйіншікпен де араластыруға болады. Мен шамалы творогтарды езіп алайын дедім. Қатты езілгені өте жақсы. Мінекей біздің творогымыз езіліп, дайын болып тұр. Бұдан да қатты езуге болады. Сол кезде одан да әдемі болады. Мен енді қатты езе алмадым. Блендермен езсек болады. Бәрін қиып шығамыз. Біз барлығына қиып болдық. Енді дәл осында қатырылған жемістерден осылай сендеуге болады. Магазиндегі зиянды кекс, қант қосылған кекстерден қарағанда дәл осындай пайдалы кекс жасап, балаларымыз балабақшадан келген кезде қарны ашып келеді. Осы кезде үйден печенье іздеп келеді. Осындай пайдалы нәрселерді дайындап қойса қолдан тойымды әрі пайдалы. Бұл творог сүзбе ғой енді. Кальцийге өте бай. Қызып тұрған пешке жарты сағат салып аламыз. Мінекей достар дайын болды. Мен біреуін алып, ыстық екен, салып видеоға түсіріп көрсетейін. Сонда жұмсақ. Иісі өте әдемі. Дәл осындай бұл. Өте ерекше, өте дәмді. Әрі пайдалы. Ас болса.